Елде 800-ге жуық адам тұрады. Ауыл халқы егін егіп, мал шаруашылығымен айналысады. Қазір елді мекенді дамытуға бағытталған жұмыстар жалғасып жатыр. Ауыл ел бесігімен ауыл жолдарын асфальттандыру жұмыстарын алып отырмыз. Содан кейін осы республикалық бюджеттен осы 72 шақырымның 42 шақырымы асфальт емес, сол асфальтты 15 шақырымы асфальтқа ұсыныс тастап отырмыз. Қазір ауыл тұрғындарын күндіз үйден таба алмайсың. Өйткені күзгі жиын науқаны басталып кетті. Бірнеше техника шөп шауып жатыр. Ауыл тұрғындарының көпшілігі қазір мал азығын жинауға кірісіп кеткен. Ақшәуілде 79 мың гектар ауыл шаруашылық жері бар. Оның 4500 гектары егістік болса, дәл сондай көлемдегі алқап шабындыққа арналған. Қалған 70 мың гектар жерде мал жайылады. Мен бұйыртса бір екі айдай болды. Енді қазір ертерек шауымысың, шөптің де қазір құнары кетіп қалады. Сол үшін жанталас. Пәйек деген ол көкте шабылатын нәрсе, көк кезінде. Ақтық деген енді қазір, ақтық деген ол деген қойдың жейтін шөбі ғой. Сол қойға көбінесе ертерек ақтыққа шығады. Ақтық ол сентябр, октябрьге қалқаса ол ұшып кетеді. Жай желмейді. Сол үшін ертерек шабылатын шөпі. Шаруалардың айтуынша, биыл жазда жауын аз жауып, шөп шығымы төмендеген. Дегенмен ауылдағы малға азық жеткілікті деңгейде жиналған. Алқаптардағы жұмыс техниканың көмегімен атқарылады, бірақ оларды жөндейтін мамандар тапшы. Бірнеше ауылға бірақ шебер қатынап жүр. Нұрлыбек Тортаев 1983 жылдан бері осында еңбек етеді. Техника жөндеу керек болса, ауылдағылар кәнігі маманға жүгінеді. Енді осы ауыл, общий ауыл, қарабұлақ, осы екі ауыл, ұнбұлақ бар, ферма бар. Бәрі осы жерге жондыртады. Бәрін еңбек етемін, жаз бойы, сенокос, пассивной, бәрінде жұмыс істеймін. Енді бәрі жақсы, бұл еңбек істесең бәрі табады деп ойлаймын. Білмеймін қай жастар ешкім істегісі келмейді. Жастардың бәрі қалада. Оны немен жасырамыз сіздерге енді. Қазір 60-ға толып отырмын әр сыныптан. Ауыл жастарының уақытын пайдалы өткізіп, спортқа баулу үшін мұнда бірнеше үйірме мен спорт секциясы жұмыс істейді. Кентай Байбатжанов 1995 жылы грек-рим күресінен балаларды жаттықтыра бастаған. Осы уақыт аралығында Ақшәуілден еліміздің намысын әлемдік аренада қорғап жүрген спортшылар шыққан. Жаттықтырушы әлі күнге дейін жастарды шыңдап жүр. Ауылдың балалары жақсы жетістіктерге жетті. Содан 2014-тен бастап Аягөз жасөспірімдер спорт мектебінде жұмыс істедім. Сонда әлі жұмыс істеп жатырмын. Енді осы ауылда, ауылымызда жақсы-жақсы балалар шықты. Соның бірі мысалы Картик Досжан деген біздің ауылымыздың тумасы осы ауылда. Сол баламыз әлем чемпионатында 3-ші орын алды, олимпиадаға қатысты. Осы оқушылардың олимпиада чемпионы, тұңғыш олимпиада чемпионы болған өзіміздің ағамыз, жақсы күшкен тұрлы ағамыз сияқты, Дәулет Тұрлханов сияқты ағамыз сияқты. Осы балалар солардың жолын болып, солар сияқты болса екен деймін. Қазір ауылдағы мешітке күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Жоспар бойынша биыл жаңа медпункт ашылады.